Жол салу жергілікті биліктің алдында тұрған маңызды міндеті. Осы орайда Бөрлі ауданында биыл 38 шақырым жол қалпына келтіріледі. Құрылысқа қаржы облыстық аудандық бюджеттермен қатар жер қойнауын пайдаланушы кәсіпорын есебінен де бөлінді. Аудан басшылығы жаз бойы атқарылған жұмысты бағамдап жолдың сапасын назарға алды. Шахар көшелерін жөндеу ерте көктемде басталды. Тек жолдар емес, арықтар жаңартылып, тротуарлар төселді, жарық бағандары алмастырылды. Жаз бойы жасалған жөндеу тұрғындарға қолайсыздық туғызғанымен, қазіргі көрініс көз қуантады. Қалада үлкен ауқымды істер атқарылып жатыр. Оған көзім жетіп жатыр. Қаламыз көркейіп, жолдар салынып, арықтар жөнделіп, түгел қала бойынша енді сондай бір жақсы үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Осылай билік жағынан жолдар басталса, тұрғындар жағынан тазалықты ұстап қадағалауға енді тырысып өз септігін тигіземіз деп ойлаймыз енді. Ақсайдағы көшелердің ұзындығы 155 шақырымды құрайды. Бүгінде соның 60% ғана асфальт. Осыған орай биыл 4 көше орташа жөнделіп, 8 көше толық жаңғыртылды. Оңдыстың орын алуына іргедегі іріген орында атсалысты. Мәселен, КПО компаниясы соңғы 2 жылда 7 көшенің жөнделуіне қаржы бөлді. Сондай-ақ, бұл іске аудандық бюджеттен 2 миллиард теңге қарастырылды. Начали в апреле этого года. Біздің компания қаладағы басты көше Абай даңғылын жөндеді. Жұмыс уақытында басталып, дер кезінде аяқталды. Қалаға жаңаша рең бергеніміз үшін қуаныштымыз. Жасаған жұмысымыз сапалы. Биыл Ақсай-Жымпиты тас жолының 15 шақырымы жаңғыртылды. Бұл жұмыс келер жылы да жалғасады. Оның бойында Ақбұлақ, Ақсу, Жаңақоныс және Александров елді мекендері орналасқан. Тиісінше аталған ауылдарға кіретін жолдар да жөнделетін болады. Ең басты бағытымыз қазір бұл қаланың ішіндегі жолдарды жөндеп алу. Бір жағынан бұл аудан халқына, қала халқына ыңғайлы, таза қала болады. Енді транспорт жылдан жылға көбейіп жатыр. Сондықтан осы мәселеге біз ең басты назар аударып отырмыз. Келер жылы қаланың 24 көшесі жөнделетін болады. Бұл өз кезегінде өңірдегі нашар жолдардың пайыздық көрсеткішін азайтып, халықтың тұрмысын жақсартады. Сондай-ақ ауыл ішілік жолдарда ретке келтірілуде. 4000 тұрғыны бар Бөрлі ауылындағы басты көшеге келер жылы асфальт төселмек. Аудан әкімі жол құрылысына жауапты мердігерлермен тілдесіп, жұмыстың сапасына көңіл бөлді. Одан соң Ақсай мешітінің ауласындағы асхана құрылысымен танысты. Жеке кәсіпкер салып жатқан нысан бір айдан соң пайдалануға беріледі. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Филиман Қазыбаев, Қазақстан, Орал.